сонда бапкерлері жалпы Ақболаттан үміт күтіп отыр. Бірақ намысқа тырысамыз, бірден жеңіліп қалмаймын. Жеңіліп қалуға морально дайын тұрсың ғой. Ондайға дайын емеспін, тем более қазір мен күресіп кеттім ғой, әзілден алыстап кеттім десең. Жобаға қатысушылардың бірі Ақболат Өтебай, лақап аты Мұзбел, Назар аудар әзіл театрының белді мүшесі. Бұрын еркін күреске қатысқам, бала кезімде. Еркін күреспен, бірақ қазақша күрестің жаңағыдай айтқандай айырмашылығы жер мен көктей екен, екеуі екі бөлек. Еркін күресте киімсіз, мында киім бар екен, куртка кимоно. Оны ұстау, лақтыру әдістері де бөлек. Және шалма, тағы да басқа қиындау екен. Бірақ намысқа тырысамыз, бірден жеңіліп қалмаймын. Ақболаттың сахнадағы образы көпшілік көрерменге нәзік жандардың рөлімен жақсы таныс. Ал енді оның жаңа жобадағы жаңа образы қалай болар екен? Салауатты өмір салтын бастаймыз, жүгіреміз, тренировка жасау керек еді деген қашан болады екен деп ойлап жүрдім. Осы себеп үлкен себеп болып тұр. Қазақта жігітті досына қарап бағала деген сөз бар. Ақболаттың нағыз жанкүйерлері деп, оның жолдастары мен сахнада жүрген әріптестерін айтуға болады. Барынша енді қолдан келгенше көмектесіп жатырмыз. Мына жігіттерді қадайды әйтеуір күнде. Қазіргі таңда тамағын пісіріп береміз, массажын жасап береміз. Біз бүгін жаттығу залындамыз. Белгілі әзілкеш Ақболаттың дайындығы қалай екенін бірге білейік. Ақболат, дайындық қалай? Керемет, мақса деп айтпай қояйын, өте жақсы деңгейден емес. Бірақ өзім бір деңгейлер түсініп жатқан сияқтымын. Осындай ауқымды жобаға қандай мақсатпен қатысып жатырсыз? Шыққаннан кейін жеңілгім келмейді әрине, бірақ ең бірінші мақсат еркектің еркек екенін көрсететін дейді. Жалпы спортқа жастарды баулысақ, я болмаса бір кішігірім үлгі бола алсақ, онда сол біздің жеңісіміз ғой. Бала күнінен спортқа жақын өскен Ақболат бозкілемдегі бәсекеде барын салмақ. Техниканы шамалы бір-екі оңайлау, жылдам лақтыратын приемдарға үйреніп алсаң, ұтып кетуге болады екен. Бұл жердің правилалары да бөлек, бөк деген бар, жамбас. Жаймен ұтып кетуге мүмкіндік бар. Негізі, егер мимен жақындасаң, ақылмен ойланып керетін болсаң, өзіңдікін жасауға болады екен бұл жерде. Ал Ақболаттың асығы алшысынан түспей жеңіс тұғырына жете алмай қалса не болмақ? Мен жеңілсе жер көтереді ғой, енді бұл жерде ең бастысы ойбай Ақболат жеңу керек, Ақболат чемпион болу керек емес. Ең бастысы намысты әдемет қорғап берсе, соның өзі жеткілікті. Самое главное, қалаған жұлдыздар плюспен күреспесі болды ғой. Жалпы қазақша күресті де жақсы игеріп жатыр, меңгеріп жатыр қазір. Ұстаздарымен, бапкерлерімен сөйлестік, сонда бапкерлері жалпы Ақболаттан үміт күтіп отыр. Жалпы жоба барысында бозкілемдегі балуандардың аяқ алысын ұйымдастырушылар әлеуметтік желі арқылы жіті бақылап отырады. Өтебайдың Ақболатынан өзге де қатысушылардың дайындығымен келесі күнделікте таныс боласыздар. Олай болса, хабар арнасынан өнер барысы жобасының күнделігін қалт жібермеңіз. Барлығында сәттілік, Ақболатқа жеңіс тілейміз. Сосын допинг ішкенін ешкім айтып қоймады. Құрметті көрермендер, 21 наурыз сағат 14:00-де өнер барысы болады. Тікелей эфирде жіберіп алмаңыздар, мен қатысам. Маған жанкер болыңыздар.